Баршаңызға қайырлы күн, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен шиеден дайындалатын галетаны жасайтын боламыз. Ең алдымен ыдысқа ұн, какао және де қопсытқышты салып, қолымызбен араластырып, үстінен сұйық майды құямыз. Одан соң ыстық суды аз-аздан құя отыра қамыр илейміз. Қамыр бізде қолға жабыспайтындай жұмсақ қамыр пайда болады. Қалтаға салып жарты сағаттай уақытқа тыңғанша қойып қоямыз. Жарты сағат уақыт өткеннен кейін қамырды алып, астынан пергамент қағазын төсейміз. Қамырды ең алдымен қолымызбен созып аламыз. Одан соң оқтаудың көмегімен екі жанынан барлық жерінен осылай басып шығамыз. Қамырды жұқа етіп жайып алу қажет. Жайған кезде осылай жандары жыртылуы мүмкін. Ол ештеме етпейді. Жай ғана қолымызбен қайтадан жабыстырып шықсақ болғаны. Ал енді бетіне шиелерді саламыз. Шиелерді бірінші жақсылап жуып, кептіріп, арасындағы дәнектерін алып тастаймыз. Өзіңіздің талғамыңызға қарай клубникаға немесе алмаға, алмұртқа алмастыруға болады. Барлық шиені салып, жақсылап, қолымызбен туралап, ортасына осылай дайындап аламыз. Одан соң бетінен жүгері крахмалын сеуіп шығамыз. Егерде сізде жүгері крахмалы болмайтын болса, жай ғана картофельный крахмалды пайдалануға болады. Барлығын осылай бетінен сеуіп шығамыз. Одан соң қантты да дәл солай үстінен сеуіп шығамыз. Қатты тәтті болғанын қаласаңыз, қантты сәл көбіректеу қоссаңыз болады. Менде бұл жерде 80 грамм қант. Барлығын осылай сеуіп аламыз. Одан соң қамырды видеода көрсетіліп тұрғандай осылай шеттерін ортасына қарай жинап аламыз. Қамырды жинап болғаннан соң бетіне қалған қанттарымызды себеміз. 180 градустағы қызып тұрған пешке шамамен 20 минуттай салып пісіріп аламыз. Сонымен біздің галетамыз дайын, өте оңай дайындалады және де дәмді болып шығады. Жасап көруге кеңес беремін. Видео рецепт ұнап жатса, каналыма тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыз. Сау саламатта болғайсыз. Ас болсын.